Кенді Аманияз Қасымұлы, жалпы осы кедендік рәсімдеу барысында қандай жетістіктерге жетіп отырсыздар сіздер? Мына мәселен Қазақстан-Қытай шекарасында көбіне осы тауарларды рәсімдеуге байланысты сын айтылатын болатын бұрындары. Осы мәселе реттелді ме қазір? Қытай Халық Республикасы расымен де біздің ең үлкен сауда партнеріміз болып саналады. Қытайдан келетін тауарлардың көлемі 26% құрайды. Барлық бізге келетін импорт тауарларының санынан. Сондықтан бұл мемлекетке біздің үлкен өзіміздің назарымыз бар. Олар о жақтан келетін тауарларды әрине біздер тез арада кедендік рәсімдеуден жеңілдікпен және де уақыттың аздығымен өткізуге рәсімдеуге тырысамыз. Сол жұмыста қабылданып жатқан шаралар бар. Ол мынау алдын ала информациялық бізге мәлімет беру және де барлық кедендік процестерді автоматтандыру. Сол жұмыстар дейтін қазір іске қосылған, атқарылған. Сондықтан ол шекарадағы бекеттердегі жұмыстар өзінің бір жақсы жұмыстың кедендік рәсімдеудің қысқартуына ықпалын тигізіп жатыр деп айтуға болады. Енді Аманияз Қасымұлы осы тақырыпты көтеріп отыр екенбіз. Мынаны сұрап кетейін. Ортақ импорт-экспорттық терезе мәселесі электрондық көтерілген болатын. Қазір соның жұмысы қандай және осы істі жүзеге асыру барысында мына кәсіпкерлердің пікірлері ескерілді ме? Мынау енді электрондылық декларациялауды біраз жыл бола айтып келе жатырмыз. Енді 2012 жылдың желтоқсанында пилоттық проектті енгізген болатынбыз. Соны үш департаментімізде өткіздік. Ол мына Қарағанды, Қостанай, Павлодар облыстарында. Сол 13 жылдың бойы өткізген пилоттық проектіміз өзінің жобамыз жақсы нәтижесін берді. 14 жылдың қаңтарынан бастап биылдан бастап оны іске енгіздірдік. Нәтиже қандай? Нәтиже қазір үлкен біздің кәсіпорындар осы электрондық декларациялауды біздің ақпараттық жүйемен жіберіп жатыр. Біздер оны кедендік рәсімдеуді электрондық түрде қабылдап жатырмыз. Яғни жұмыс жолға қойылды дейсіз. Енді бірінші осы 2014 жылдың екінші жартылығынан бастап мынау электрондық декларациялауды импортқа да пилоттық жобаға енгіземіз ба деген ойымыз бар. Түсінікті. Енді кеден туралы сөз айтқанда, жалпы осы туралы әңгіме қылғанда мына жемқорлық мәселесін қозғау кетпеуге болмайды. Өзіңіз білесіз, бірқатар оқиғалар болды жайсыз. Енді қазіргі таңда осы келеңсіз жайтпен күрес бағытында қандай жұмыстар жасалды сіздерде? Енді мынау кедендің өзінің жұмысы да көбінесе сынға салынады осы жемқорлыққа байланысты. Расымен де бұндай фактілер бар. Сондықтан бұған қарсы жұмыс үлкен жұмыс жүргізіп жатыр. Тек қана кеден өзінің ішкі саласындағы қызметкерлермен басқармалар емес және де басқа да құқық органдарымен бірге бұл жұмысты атқарып жатырмыз. Көбінесе мынау қаржы полициясымен бірге өте тығыз жұмыс істейміз. 2013 жылы жақсы нәтижеге жеттік. Өзіміздің тарапымыздан да 74 қызметкерімізді осы қылмыстық жемқорлыққа байланысты іс қозғап жұмыстан шығардық. Бұл жұмыстың өзінің дейтін ары қарай жалғасын табады. Бізде дейтін жоспарымызда көптеген
басқа да құқық органдарымен жағдайда айтқандай бірге өткізетін шаралар бар, соны іске асырамыз. Енді Аманияз Қасымұлы, осы нақ осы тақырыпқа байланысты бір сұрақ келіп түсті. Кеденшілер мен кәсіпкерлердің жұмыс барысындағы барлық қарым-қатынастарын аудио және бейне бақылауға алу мәселесіне қаншалықты мән берілді? Бұл бастама осыдан бірнеше жыл бұрын көтерілген болатын деп Болат есімді көрермен сұрап жатыр. Өте дұрыс қойған сұрақ. Расымен де осыдан бірнеше жыл бұрын аудио, видео бейнеге түсіріп істеліп жатқан кеден қызметкерлерінің жұмыстарын осындай бақылауға алу туралы іс қозғалған болатын. Ол іс өзінің жалғасын тапты. Қазірде де барлық кеден бекеттерінде ол бейне камералары тұр. Қолданылып жатыр. Оның бәрі дейтіні біздер онлайн түрінде біздің информациялық орталықта тікелей көре аламыз. Және де оны бақылау отыратын топ бар. Сол топ өзінің дейтіні жаңағы нәтижесін анализдап қарап отырады, соны дейтін департаменттарға шара қолдануға жібереді. Жалпы сіздерде әр қызметкердің жұмыс тиімділігін анықтау жүйесі жасалады деген болатын, сол жұмыс қолға алынды ма? Ол енді бұрын кеден саласы құқықтық органдардың ішіне кіретін болғаннан кейін бұл бізге қатысты болмайтын. Енді 12-ші жылы мынау арнайы шеннен алғаннан кейін біздер мемлекеттік органдардың ішіне кірдік. Сондықтан мына жаңа бағалау жүйесі біздің қызметкерлердің жұмысы сол ереже қабылданып, біздер қазір өзіміздің есебімізді Қаржы министрлігінің алдында жылдың қорытындысы бойынша баяндап отырамыз. Түсінікті. Аманияз Қасымұлы, осы бүгінгі мәнді сұхбатыңызға алғыс айтамыз және алдағы жұмыстарыңызға тек қана жеміс тілейміз. Рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.